Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін біздің каналымызда қазақ тілі 2 сыныптың 47 сабағы. Тақырыбы сұраулы сөйлем. 42 жаттығу. Өлеңді тиісті дауыс ырғағымен оқы. Хабарлы сөйлем мен сұраулы сөйлемнің оқылу ырғағын салыстыр. Шегене деген немене? Соны білгің келе ме? Шамалы азды шағынды, бабалар деген шегене. Өлеңнің авторы Мұзафар Әлімбай. Енді балалар, төмендегі тапсырманы орындайық. Өлеңдегі сұраулық мағынаны білдіріп тұрған сөзді тап. Қарамен жазылған сөздің жазылуына назар аудар. Сұраулық мағынаны білдіріп тұрған сөздер немене, не сөздері. Қарамен жазылған сөз шегене. Сұраулы сөйлем жасайтын маме, бабе, папе өзінің алдындағы сөзден бөлек жазылады. Мысалы, салтанат келді ме? Жауын басылып па? Мұндағы сұраулы сөйлем жасайтын ме және па сөздері алдындағы сөзден бөлек жазылып тұр. Балалар, бұл ережені жаттап, естеріңе сақтап алыңдар. Балалар, келесі 43-ші жаттығу сөйлемдерді көшіріп жаз. Кісіге қарап орынсыз күлме. Әжең базардан алма келді ме? Сабақтан кешікпе. Қанат ауылдан келіп пе? Ешқашан өтірік айтушы болма. Қар қалың жауды ма? Қарамен жазылған сөздерді салыстырып, өзің қорытынды жаса. Қарамен жазылған сөздер күлме, әкелді ме, кешікпе, келіп пе, болма, жауды ма? Мұнда балалар сұраулы сөйлем жасап тұрған ме, пе, ма алдыңғы сөзден бөлек жазылып тұр. Ал хабарлы сөйлемдегі ме, пе, ма сөзбен бірге жазылады. Сұраулы сөйлемдегі сұраулық мағынаны білдіретін сөз басқа сөздерге қарағанда көтеріңкі дауыспен оқылады. Балалар, бұл ережені жаттап, естеріңе сақтап алыңдар. Келесі 44-ші жаттығу сызба бойынша бір-бірімен диалог құрастырып жазыңдар. Сызбада мектепке, театрға бару, емханада, кітапханада болу. Ал енді балалар, осы сызбаны пайдаланып диалог құрастырып көрейік. Сәлем, Айдос. Сәлем, Малика. Сен демалыс күні қайда бардың? Мен демалыс күні кітапханаға бардым. Қызықты ертегі кітабын оқыдым. Ал өзің қайда болдың? Мен демалыс күні театрға барып, қызықты қойылымды тамашаладым. Мінекей балалар, сендер де осылай сызбаны пайдаланып диалог құрастырсаңдар болады. Келесі 45-ші жаттығу. Берілген сөйлемнің сұраулы сөйлем екенін дәлелде. Сен нешінші сыныпта оқисың? Тәжірибе жаса. Алдымен сөйлемді бірнеше рет оқып көр. Қай сөз көтеріңкі екпінмен айтылатынын анықта. Зерттеу барысында сұраулы сөйлемде сұрау мәні бар сөздің көтеріңкі екпінмен айтылатынына көзіңді жеткіздің. Балалар, берілген сөйлемді бірнеше рет оқыңдар. Сен нешінші сыныпта оқисың? Сөйлемге сұраулық мағына беріп тұрған сөз нешінші деген сөз екен. Демек, бұл балалар бізде сұраулы сөйлем болып тұр. Балалар, барлық тапсырмалар сендерге түсінікті болды деген ойдамын. Осымен балалар, сабағымыз аяқталды. Соңына дейін назар салып тыңдағандарыңа рахмет. Сабағына лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі кездескенше.